Қызылордада 94 азамат қайтарымсыз қаражатқа ие болды. Яғни енді олардың әрқайсысы 1 миллион теңгеге кәсіп бастайды, немесе шаруасын кеңейте алады. Бұл Ақниет бағдарламасы негізінде жүзеге асырылуда. Жоба ауыл тұрғындарына арналған. Ұлттық қолөнер толықтап, оның кең өрістеуіне ықпал жасау Сырдария ауданының тұрғыны Мұхит Садуақасовтың мұраты. Сондықтан ол атадан балаға жалғасып келе жатқан зергерлік өнерден қол үзбей ұрпақтар сабақтастығын жалғады. Ауылда шағын ғана кәсібі бар, сұранысқа сай бұйым дайындап жұртшылықтың алғысын алып жүр. Бұл ер тоқымның атадан өзім қолдан жасаймын. Атадан қалған кәсіпті қолға алып, қайтадан дамытып, анау халық көрсін деп халыққа соған шығарып, сұраныстар шамалы бар. Ақниет жобасына қатысушылар осы Мұхит сияқты бастаған ісін өрістеткісі келеді. Халық игілігіне қызмет етуге мүдделі. Шалғайдағы ауылға наубайхана, шаштараз, тігін цех мен балабақша аса қажет. Ал елдегі ағайынға банктен несие алу оңай емес. Сондықтан 3 жыл бұрын қолға алынған Ақниет бағдарламасы ауыл кәсіпкерлеріне үлкен қолдау көрсетуде. Қазақтың құрақ көрпешесі, сәбидің есігінің жабдықтары соларды істейм деп өзім ойлап жүргенмін. Ақниет бағдарламасына көптен көп рахмет. 3 жылдан бері осыған документ дайындап жүргенмін. Грант иегері болдым дегенге өте қатты қуандым. Былтыр 97 жоба қаржыландырылды, ал биыл 3500 үміткер конкурсқа қатысуға ниет білдірген. Соның 94-і қайтарымсыз грантқа ие болды. Облыс тұрғындарының 60% ауылда тұрады, ал ауылдағы ағайынның әлеуметтік жағдайы жақсарса, елде экономикалық даму болады. Қызылордадан Ақерке Берікбекқызы, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.